14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Табиғаттың өте бір сұлу жерінде өстім мен. Таулы жерде, таулы мекенде, ал жерде жылқының ең бір асыл тұқымды жылқылар өсетін, көбінде жылқылардың арасында болдық біздер. Бұна мал жағынан. Кейіннен біздің туған жерімізді өзбектерге уақытша береміз деп бір 20 жылға арендаға берді де, біздерді сол кезде өзбектерге араластырып көшірді. Таулы жерден. Сол енді өзбек араласқан жерден бастап, біздердің өзіміздің туған тілімізге, өзіміздің әнімізге деген құштарлық қаттырақ дамыды ғой деймін. Өйткені әкелеріміз қазақша ән айтып, қазақша өлеңдерді оқытып, ұстаздар, мектептегі оқытушыларымыз. Сол біздердің мынау әдебиет пен өнерге құмарлығымызды, тілімізді жоғалтпасын деді ме екен, жаңа арттыра бастады. Ал енді әкем менің өте бір сондай несі мынау әнге әнді тамаша айтатұғын өз. Сосын біз әлі ән, ол әкеміз еліктеп, ағам жақсы ән айтатын марқұм. Ол кісілер ән айтқан кезде соларға еліктеп, мен де арттарынан қалып ән айтып сөйтіп жатсам, менде әкем шақырып алып, Дәриға балам берген деп. Жаңағы әнді қайтадан айтып жіберші дейді енді. Сол әнді қайтадан айтқан кезде маған айтатын. Сен ән айтсаң, айғайлама, айғайлап анау. Ана есектерді далада айғайлап жатады ғой, сен адамсың. Неге сен айғайлайсың? Сен жүрегіңмен анау айтқан әніңді түсініп айтсайшы. Жаңағы анау біз енді айтамыз ғой дауыспен, жаңа тамаша өмір тамаша деп мақтанып айғайлаймыз ғой сонда. Тамаша өмір тамаша, тамаша, шалқиды көңілім жаңаша деп ана түсіндіреді әкем марқұм. Сол енді содан ба осы енді осы күнге дейін қазіргі айғайлап шулап айтқан әндерді біздер қабылдай алмаймыз, өйткені сол тәрбиеміз басқаша болды ғой деймін. Сосын 4-ші сыныптан бастап біздерге бір Сапаралиев деген еңбек сіңірген бір әртіс аға келіп, мен мына ненің сасырнайдың аккордеонның құлағында ойнайтұғын мықты бір ұстаз келді. Соған әкем мен осы інім мен екеумізді алып барды, осы қызым менен ұлымды осы әнге, өнерге үйретті қарағым. Мен бұлардың жасқаншақ болған, тобырдың ішінде кері бастарын төмен салып тұрған, ынжық болғандарын қаламаймын. Мына өнер жолы бұл балдардың батыл болуына көмектеседі деп ана кісіге тапсырды. Соны кіріп отырып едік, інім ана форточка дейміз ғой, терезеден секіріп шықты да қашып кетіп қалды. Оқымаймын деп. Әкем шығып кетсін менің. Мен қалдым. Сол қалғаннан ол кісі аккордеонменен біздерді әнге, өлең оқуға ары қарай оқытып жалғастырды. Енді ол ауылша болып жатқан дүние ғой, енді оны мынандай жоғары мектеп деп айтуға болмайды. Бірақ дегенменен сол дәрістердің барлығы біздің құлағымызда қалды. Өйткені олар адал ұстаздар болатын, адал оқытушылар болатын. Кім біледі енді сол бірте-бірте өнерге деген мектепті бітіре келе менің өнерге деген құштарлығым пайда болды. Сол ойменен жүрдім, бірақ менің енді ата-анам маған ондай әртіс андай-мындай дегенді тыңдағанда жоқ. Олар айтты, сен барып Ташкентке барып, анау ағам сонда ағылшын тілінде оқитұғын еді, ағылшын институтында, сол жаққа барып оқисың деп. Ал сол кезде менің енді басыма үлкен бір қайғы, маған бір үлкен қасірет туды. Мен ойладым, мен түк өзбектің тілін білмеймін, бұл қалыпты танымаймын, қалай өзбектердің арасына барып мен анау нені оқимын, басқа мектепте оқимын, мен әртіс болғым келіп тұр, сонда маған кету керек деп өзім алдыма не қылам, бірақ қалай кетудің жолын таппаймын мен де. Сонда біздің мектептің директоры болған, қазір енді үлкен кісілер ғой олар, демалыстағы адамдар,
кім Құдай берген жиде айт деген оқытушымыз, мектеп директор, оның қосағы Күләш деген апамыз, апайымыз. Ол енді мынау неде Алматыда университетте сырттай оқып жатыр. Сол оқып жатқан бір күні сол ағайымыз кружокты, өнер кружогын қатты ұйымдастырып, сол кезде қазақ жастарын қатты көтерген болатын. Өзімізше қоз мен баянды қойып, қоз көрпеш баян сұлуды, одан мен баянның рөлін ойнап, сондай өзімізше бүйтіп әрекеттеніп жатқан мектептің несінде клубтарда халыққа концерт қойып береміз. Артынан ән айтып береміз. Сол ағай бір күні үйде жасаймыз репетицияны, маған үйге келесіңдер деп, үйде бір үлкен апамыз бар еді, ол кісінің анасы. Соны үйіне жүгіріп, барлық қыздар, бір он шақты қыздар барып дайындаламыз деп. Енді жер үй ғой, үлкен аула кең, аулада дайындаламыз деп. Соны бардық, барып, ана үйде, енді мен кішкене жас кезімнен бір қырағы бір мінездерім бар болу керек. Сол терезенің алдында жаңағы открытканы көріп қалдым да, қарасам, кім Күләш апайдан үй ағайға келген екен жаңағы не открытка. Соны жаңағы несін адресіне қарап бүйтіп қарасам, Алматы қаласы, улица Полтавская 8-8 деп жазып қойған. Сразу жаңағы нені открытканы ұрлап алдым мен ағаның терезенің алдынан, өзіме тығып алдым да Алматыға кету керек қой маған. Өзімше санамменен, фантазияменен. Сөйтіп әлгі сол оқып жатқан кезде бір өзбектердің бір мақтасын ба бір демесін тергізіп, сондай да бір қатты суық тиіп ауруханаға түстім мен қатты науқастанып. Сонда бір татардың қызыменен өте білімді мақты қызбен танысып, ол айтты, ой, сен оқитын болсаң, мен сені шығарып салам, мен бәрін білем, қаланы білем деп. Сонымен сол билет алынып, самолетқа отырып, мен неден өзімнің үйімнен, өзімнің туған шаңырағымнан өзбек болмайым, қазақ болам деп, жаңа ағамның нұсқауыменен мен Алматыға қашып кеттім. Мен ең алғаш Дариға Тұранқұл апайымызды 2015 жылы жазда 11-ші класс бітіріп келгеннен кейін Шүргенов өнер академиясына түсер кезде көрген болатын. Ол кісіні ең алғаш көргеннен бастап адамның бір тартатын қасиеті болады ғой, сол тартымдылығымен баурап алған болатын. Сол кезде көріп, апай, мен сіздің курсыңызға түсем, мен сіздің курсыңызда оқимын деген болатын. Аллаға шүкір, қазір таңда мінекей 4-ші курстамыз. Апайдың осы уақытқа дейін беріп келе жатқан білімі мол. Ол кісі әр сабағына келген сайын өзінің жаңаша бір леба әкеп тұрады сабағына. Өткен сабағы келерге сабағына ұқсамайды. Әрқашанда ол апайымыз ізденісте жүреді. Сол Алматыға келіп, самолеттен түсіп жатқан кезде, мен мына тауға, Алматының Алатауына қараған кезде, менің бір жүрегімде бір үлкен бір өзгеріс, бір шабыт пайда болды. Мен шынында да осындай мынандай кең дүниеге келдім бе деп. Сол келген сағатымнан жаңағы жерден біреулерден сұрап, апайымның үйін тауып алдым ғой. Апайым бүйтіп терезенің алдында бірдеңе жазып отыр екен, ұстазым. Соны мені неден тағы есіктен тықылдатпайсың ғой, терезе неден жерден тасталып терезесіне лақтырасың ғой ауылшы. Соны лақтырып жіберген кезде апай жалтып қарап, түк түсінбейді, далада Дариға тұр, жүгіріп шықты. Әй, сен неғып жүрсің, сен қайдан келдің, қалай болды бұл? Анау таң қалып, апай, мен қашып кеттім, мен өзбек болмаймын, мен қазақ, мен әртіс боламын, мен оқуым керек, дүниені қарағандай сөйлейсің ғой. Содан апайым айтып жүгіріп, мені қолымнан жетектеп, бір екі кесе шайын беріп, дереу шаштарымды тарап, дұрыстатты, жүр барайық деп консерваторияға келдік, келіп едік. Ол жерде апай кіріп сөйлесті, сосын айтты, бізде театр өнеріне бөліміне, уже актерлік бөлімге қабылданып кетті, сіздер кешігіп қалдыңыздар деп. Соны апай сасқалақтай бастады, не істейміз енді, қой анау ЖМП-ге барайық, қыздар педагогикалық институтына. Сол жерде бір не бар, жатақханасы бар, және музыкалық бөлімі бар, соған кіргізейін сені деп, мен музыкалық бөлімге документімді, құжаттарымды тапсыртып, мені жатақханаға жайластырды апайым. Сөйтіп өзі бір кішкентай бір екі апта оқуын бітіріп кетіп қалдым, мен қалдым. Әзірлік жүріп жатқан кезде ылғи таңертеңгі менің жаңа музыкалық бөлімге дайындығым басталады. Консерваторияның алдында барып, анау бронзамен салынған несін әлгі есіктің тұтқаларын ұстап, сипап, соларды сүйемін де, соның алдында бір кішкентай көгалы бар, сол көгалда отырып кітаптарымды оқимын.
Бір күн сол көгалды сол дайындыққа барып, ана ұстап тұрған кезде ішінен бір апай шықты, көзі тұздай, түрі орыс сияқты. Сосын маған орысша сөйледі, мен оқысыға қазақша сөйледім. Апай, мына жерде оқуға қабылдана ма, мен осы жерге оқуға түскім келеді, содан күнде осында дайындалып жүрмін деп. Соны кір, сен қандай өнерің бар деді ана кісі маған. Мен оны ойладым, мен бір үлкен бір не екен, ұстаз екен деп, таңда алтыда ұстаз отырмайтын білмеймін ғой бізді. Содан не білесің, қана айт деді, содан тұрып алып, ән айта аламын дедім, тақпақтар білемін, қана айтып көрші деді. Содан жаңағы әнді айғайлап тұр, таңғы сағат алтыда ана туралы әнді айтып тұрмын ғой ана жерде. Содан әлгі апай мені ұнатып алып, сөйтсем есіктің алдында отыратын бақтер екен ол кісі. Күзетші, мен ән айтып, емтихан тапсырып отқан апайым. Содан әлгі апайым маған бір не ақша берді, бар ана жерде мынау гастроном бар, гастрономнан бар тамақ әкел екеуміз шай ішеміз деп жүгіріп кеттім. Соны кетсем ана апай кейін мен кеткесін ойлан, ойбай ай, мен бар ақшамды ана қызға беріп тамақ алып кел дедім, ол енді кетіп қалса қайтем, масқара, өзі кедей адамдар. Содан мен тамақтарын алып келген кезде әлгі апай қуанып, сен кешір балам, мен сен туралы жаман ой ойладым, кешір деп жаңағы шайларын беріп, соны мен ана кісіменен күнде ол кісінің кезекшісі болған кезде мен сол кісінің жанына барам. Сонда ол кезде ректор Еркеғали Рахмадиев болатұғын. Соны апай мені ана өзім енді үйдің баласымын ғой, соны жатақханаға үйрене алмай жүрмін ғой, соны ана кімнің Еркеғали Рахмадиев ағамыздың креслосына мені отырғызды, осы жерде ұйықта, сен мүмкін кейін ректор болатын шығарсың дейді ғой. Соны мен Еркеғали ағаның жаңа түнде жоқ қой кісі, соның несіне креслосында ұйықтап шығамын ғой, соған бақыттымын. Сондай өнерге деген біздерде үлкен құштарлық болды. Сол жаңа құлаған сәтте жаңағы апай, сен не істейсің егер мынау қыздар педагогикалық институтына түсе алмай қалсаң дейді ғой. Оқуға түспесем маған қайтып баруға болмайды, мен осы жерде жоқ боламын, не оқып адам болуым керек, не жоқ болуым керек деймін. Содан жаңағы апай күйеуі қазақ екен, жаңа Пазыл деген күйеуін айтады, осындай бір албырт, осы өткір бір қыз келіп тұр, сол қыздың осы бүгін емтихан еді, егер құлап қалса өзі өлем деп тұрады, сол қыздың бірдеңе болып кетпес пе екен, мен барсам қайтеді Пазыл десе, бар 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 деген ғой енді аға. Сөйтіп ана кісі менің емтиханнан екі алып жылап шығып келе жатқан кезімде алдымнан шықты ғой. Көрдіңіз бе, мына өмірде менің өзімнің бір алдыма қойған мақсатым орындалайын деп тұрғанына себеп болып тұр ғой кісі. Сөйтіп қолымнан жетектеп жұлып алды да, жүр, ондай бола береді, мұнда оқу көп, біреуіне түсесің, кеттім үйге деп бір троллейбусқа отырғызды, мені үйіне алып кетті. Енді құжаттарымның бәрін алып жатқан кезде біздің елден тағы бір Жаңыл деген қыз келіп, ол да сол жерде бір туысқанымен жүрген екен, ол капеллаға да құжаттарын тапсырған екен. Мен капеллада содан даусымды тексеріп жатыр дегесін, мен жаңа апайдан сұрап, мен де барып тыңдап көрейінші деп әлгі капеллаға бардым. Соны барғанда мына Сәбит Оразбаев ағамыздың жұбайы, ол кезде біз Света дейтін, Света апай дейтін едік, Сәуле екен аты. Сол Сәуле апаның пианинода ойнап отырды, ана Жаңыл әнді айтып, не қылса ана несін әндік бір дауыстарды вокальный распевка дейді, соларын айтса анау Жаңыл неден шығып кете береді, айта алмайды. Мен үшін жай сол Жаңылға серік болып, ана өзіміздің мектепте оқыған қыз болғасын қарап тұрғанмын ғой енді. Содан бір кезде айттым, апай шаршадыңыз ғой, мен айтып бере салайыншы сол жерді деп. Сосын не дейді, сен ән айтасың ба деп. Айтамын ғой, анау Жаңылдың айтқанын айтып беремін мен, шаршадыңыз. Сосын айтшы деді де, апай да шаршап кеткен болу керек. Соны сол распевканы айтқан нелерін айтып беріп едім, әлгі апай орнынан тұрды, жүгіріп шығып кетті. Соны шығып кетіп Молодовты білесіздер ғой, өте атақты кімді, Молодовты шақырып келді. Ол кезде жас сұлу кісі келді де маған бүйтіп бір көзінің қырымен қарады да, анау спой деді, бір шумақ әнімді басын бастап едім, стоп деді де, соны ана неге отырып, әлгі фортепианоға отырып, менің тональностымды алып алып, сол кезде кетті ана кісі, оу деп бүйтіп, мен әнімді айтып жатырмын, ол кісі не қылды. Даусым деген кәдімгі бір далада бір еркін жүзген, әлгі теңіз еркін жүзген балық құсап, өзінен өзі қалай бос солай даусым шығып жатыр. Сонымен мен сол күні капеллаға оқуға қабылдап кетті. 21 баланың ішінде бір бала болып түстім мен. Енді капелланың оқуына түстім, францияға бір жерге барыңдар, ол енді қара хормен айтылатын әндер екен ғой, капелланың кім білген ол кезде.
содан жаңағы мейлі қормен болса да деп оқисың деді, ана ноталарды үйретіп жатыр. Сол кезде жаңағы Роза деген апайымыз айтты, консерваторияға театр өнеріне екінші қабылдау басталды. Дариға, сен барып көрсең қайтеді балам деп. А біздерді неге осы жадым бір или Франция или неге Францияға мекен, Германияға мекен бір жаққа гастрольге барып, соныменен ән айтасыңдар деп бізді дайын деп жатыр. Содан киімдеріміздің бәрін өлшеп қойған біздерге. Содан мен айттым, апа, мен бармайым, мен ана ән айтатын сабақтан құлап отырым, ол ондай үлкен мектепке қайдан барам, мен қабылдамайды ол жүрі деймін, балапаным айналайын, жүрші, жүрші құлыным, бір рет, бір көрінші, содан кейін аржағын өзің шешесің деп, сол неге репетициясын алып барды. Репетицияны жүргізіп жатқан Рабиға Мұқайқыз, Қаныбаева деген апайымыз, екен енді ол кезде атты жөн білмейсің, кіріп, ең артындағы отырған парталардың ең соңында ешкім көрмейтін жерге тығылып алып отырдым ғой, тыңдап шығайыншы бұлар не істеп отыр екен деп отырған. Анау апай неден келді, аудиторияға кіріп келді, көзімен бүйтіп бір қаратты, анандай мен отырмын, анау ең соңында отырған қыз, тұр деді маған, өлдің деген осы дедім. Тұрдым да келіп, бүйтіп алдына келіп тұрдым, содан айтты, не білесің, не айтасың, ән айта аласың ба деді маған. Айтам дедім, баяғы ана туралы әнім бар, шешемді сағынып жүрмін ғой бар. Соны жаңа ана туралы әнді айғайлап айтып бердім. Сосын енді не білесің деді, Сықақ білесің бе деді. Ой, Сықақты білеміз ғой, ол Сықақ деген немене ол деп. Айтшы деді, сосын кеше кешкілік екі қыздың әңгімесін естідік. Бір жігіт маған сөз айтты, сонымен кетті маған еден айт. Деді, тағандай Сықақ білесің деді. Шіркін ай, жеңешемнің кірпігі ай, бояғаны соншама, әрбір талы шырпыдай сөйтіп кеттім. Ал Абайдың өлеңдерін білесің бе? Абайдың 30 әнін өлеңін жатқа білемін дедім, оқы деді. Соны кеттім, қалың елім, қазағым, қайран жұртымыз, Тараз аузыңа түстім, соғып жатырмын енді жаңағы. Оқып жатырып, сосын апайым айтты, бір барып кімді біреуге жұмсады. Сосын Бекен деген 4-ші курста оқитұғын, кейіннен ол Қазақстан еңбек сіңірген әртісі болды, Семейдің Абай театрында марқұм болып кетті, апай ертерек дүниеден озып кетті, сол кісіге мені табыстады, мына қызды дайында деді, мына деп. Содан актерлік бөлімге сол екінші қабылдаған кезде оқуға түсіп кеттім мен. Ол менің түскен адамдарым Әнуар Боранбаев, мен Ғазиза Әбдінәбиева, марқұм болып кетті Бақытжан Қалиев, Әнуар Боранбаев марқұм болып кетті, Нұрғанат Жақпаев, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткерлері. Осындай үлкен-үлкен мықты жастардың ортасына 25 бала оқуға түстік, 13 бала оқуды бітірдік. Соның ішінде мен жалғыз өзім консерваторияны қызыл дипломмен бітіріп шықтым, с отличием. Бүгінгі таңда мінекей апайымыздың осы қаймағы бұзылмаған қазақ өнерінде жүргеніне 50 жылдан астам уақыт өтті. Осында қазір талай сахна майталмандарын тәрбиелеген болатын біздің апайымыз. Және айта кететін болсам, біздің Дариға апайымыз сонау Асқар Тоқпанов сияқты, Маман Байсеркенов сияқты мықты-мықты режиссерлермен бірге сабақ беріп, бірге шәкірт тәрбиелеген болатын. Біздің апайымыздың жеке өзінің сахна тілі туралы жазған 10 шақты кітабы бар, авторлық кітаптары. Бұндай сахна тілі туралы біздің Дариға апайымыз сияқты ешкім кітап жазбаған. Біздің ол кезде ректорымыз енді Ғазиза Ахметқызы Жұбанова болды. Бұл кісі мені шақыртып алды оқу дипломды алған кезде. Сосын Рабиға Мұқайын екеуі отырып маған айтты, бізде қазір әртістер өте көп, таланттылар. Қазір Хадиша Бөкеева, Шолпан Жандарбекова, Торғын Тасыбекова, Нүкетай Мұшпаева, осындай Фарида Шарипова, мықты әртістер дүркіреп тұр қазір. Сен сияқты боқмұрын түкке керек жоқ жүрген. Сен ондай, сен нәзіксің, лай сыртың не болғанмен, біз сенің оқуға, білімге құштарлығың мықты, біз сені Мәскеуге оқуға жіберіп, кетіске сенің екінші мамандықты алуыңа біз атсалысайын деп отырмыз. Сол жақтан сен сахна тілі деген пәнге оқып келесің. Бізде сахна тілі пәнінен тиянақты түбегейлі сабақ беретұғын ұстаз жоқ. Соны оқып келіп, сол пәнді қолыңа алып, сен жастарды оқытасың. Жоқ, мен актриса болам, мен актриса болам деп келдім. Деп жаңағы жылайым ғой мен. Соны Ғазиза апай айтты, Дариға,
сен студенттерді оқытып жатқан кезде өзіңнің актрисалық ойының барлығын ойнап тұрасың. Соның барлығын не ойнағың келеді, студенттермен бірге ойнайсың. Ол өнерден тыс емессің ғой, сен өнердің ішіндесің ғой. Деп сосын ойланып, ол кезде біз үлкеннің тілін алатын заман, үлкеннің бетін қақпайтын заман, осы апайлар білетін шығар деп, сонымен қалдым мен консерваторияда. Консерваторияда мен үйінің 20-сынан бекен, 21-нен бекен 70-ші жылы мені мұғалімдікке приказ шығарып, қабылдап жіберді де, сосын Мәскеуге оқуға жіберді. Ұстаз қиын ғой енді. Ең алғашқы ұстаздық курсқа келгенде маған екінші курстан менің талқыма түскен студенттер Тұңғышбай Жаманқұлов, Тосқан Жолжақсынов, Меруерт Өтекешова. Осындай тағы бірнеше бәрін атын айта берсем, қазіргі Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстанның әртістері, халық әртістері, осы жігіттер менен кейбіреулер сәл үлкендеу, кейбіреулер мен қатарлы, сол студенттерге ұстаз болуға тура келді. Қайдағы ұстаз, өзің жаңадан ғана оқу бітіргенсің, жаңа кішкене үйренген сабағымды жүргіземді, сосын анау неге туалет жүгіріп барып, мұздай суды ағызып жіберіп, бетіме шашып, жуып алып, ол қазіргідей мына қазіргі қыздар сияқты 1,5 метр кірпік, 2,5 метр тырнақ бізде болған жоқ, бізде табиғи бет болды. Соның бәрін бетіңді мұздай сумен шашасың да, соныменен жаңағы жылағаныңды басып, қайтадан аудиторияға кіремін. Бірақ сондай бір менің талқыма қарай өте бір сондай талапты жігіттер болды, талапты қыздар болды бұлар. Бұлар кәдімгі мына жерде былай жасайық, мына өлеңді былай оқиық, тағы мына бір нәрсе алып келдік, Мұқағали Мақатаевты оқиық, мына жерде Абайды оқиық. Өздері кәдімгі маған әлгі дер кезінде бір пікірлерін айтып, бәріміз қосылып, неше түрлі осы Махамбет Өтемісұлының, Абайдың, Мұқағалидың Дариға жүрегін, кімнің Әнуар Жұбан Молдағалиевтің Мен қазақпын, осындай өлеңдерін Жамбыл Жабаевтың, ол кезде 125 жылдық болып жатты ма, әйтеуір осы барлық сол студенттермен қайнап жұмыс жасап кетеміз. Бірақ әлгі берілген сағатқа үлгере алмаймын да, түнгі сағат 2-2 жарымдарда, 1 жарымдарда бітіреміз ғой сабағымызды, түнгі қаламыз өзіміз жасырынып, сөйтіп түнімен жасап, содан кейін барып үйге кетеміз. Болашақ актер болу үшін екі пән негізгі пән болып жүреді. Бірінші актерлық шеберлік пәні, екінші сахна тілі пәні. Бұл екеуі егіз тұрған пән. Адамның екі бүйрегі сияқты. Егер де актерлық шеберлік маманы сахна тілінің мамандығын терең түсінбесе, ол онда одан мықты актер шығара алмайды. Ал сахна тілі маманы актерлық шеберлік мамандығын оның дұрыс терең түсінбесе, онда ол да ол актердан мықты шешен сөзге шебер актер шығара алмайды. Сондықтан бұл екі пәнді қатар алып жүру әрине өте қиын. Осы салада мен жаңағы өзімнің ұстазыма Рабиға Мұқайқызы Қаныбаеваға үлкен айтар рахметім. Ол кісі мені Москваға оқуға жіберді. Москваға оқуға барып ГИТИСке, Луначарский атындағы неге ГИТИСке барған кезде мен ірі мұғалімдердің қолына түстім. Қазір ол ұстазым жоқ. Ирина Петровна Козлянинова деген сол кездегі сахна тілі кафедрасының меңгерушісі, сол кісінің қолына жаңағы оқуға түстім. Сонда ол кісінің студенттерменен жұмыс жасағанына қарап отырамыз, барлығын өзімізге жазып отырамыз, өзіміз меңгеруге тырысамыз, және одан шыға салыменен басқа мұғалімдердің сабақтарына кіріп, басқа мамандардың сабағын қабылдауға тырысамыз. Ол кезде Шепкин қатарында Шөккен бар, солардың қолын бос кезде соның әрқайсына жүгіремін, әр мамандарға барамын. Шепкинде мысалға Урнова деген, Васильева деген. Сол үлкен Бербавай, осы мамандардың барлығына кірісіп, солардың сабағын, бұл не пән, соны үйренуге жанталастым ғой енді. Соны бір күн енді жаңа өзімнің ұстазым маған қатты ой салып кеткен Ирина Петровна Козляниноваға айттым, бір студент сабаққа келмей қалған сәтті пайдаланып, сол бір 45 минуттың арасында мен айттым, Ирина Петровна, скажите, пожалуйста, вот қалай мынау қазақтың мына тамақпен сөйлейтін, аа деп сөйлейтін, ашық сөйлейтін дыбыстарын кетіруге болады. Осыны қалай жойса болады дедім мен. Біздің студенттердің арасында жиі кездеседі жалпы ашық сөйлейтін, ащы сөйлейтін сөздер. Соны сұрап едім, ол кісі маған айтты, здрасте, Дарья, деді маған. Мен қайдан білейін сенің халқың неге өйтіп тамағымен қалқынып жатқанын?
Сен білуің керек деді. Сенің халқың, сенің ұлтың. Сен сол үшін оқуға келдің. Өз халқыңның дауыс ерекшеліктерін, олардың кемшілігін сен өзің іздеп таппасаң, онда сен неге бұл жерге оқуға келдің деді. Тура маған сол кісінің сөзі ана намысты қазақтың қызына жүрегіме пышақ салып жібергендей болды. Мен өз ұлтымды білмейді екенмін ғой. Мен өз ұлтымның болашағына мән бермеген екенмін ғой деп сол жерде өзім қатты ойға қалдым. Содан бастап өзімнің мынау еңбегімнің барлығын мен қағазға жинай бастадым. Қазір енді жалғыз мен емеспін, біздерде өте көп ұстаздар бар. Енді оны айта кетуге болатын шығар. Бізде қазір профессорлар Майра Омарбаева, Смағұлқызы, Мұрат Әбзелбаев, Назтайұлы, Айгүл Наремгенова, Бақытжан Нұрпейісова, осындай кім Ақбол Үдербаева, осы бір 22 ма ұстаздар бар, жастар бар, оқып келе жатқан. Енді қазір Аллаға шүкір біздердің мектебіміздің арнасы кеңейіп кетті ғой. Бізде қазір мына біздің ұлттық өнер академиясында магистратура бар, докторантура бар. Сол магистратураны бітірген, докторлықты бітірген Ордабек Қожамбердиев деген шәкіртіміз бар. Аллаға шүкір оларды біз тәрбиелеп келе жатырмыз. Бірақ тілмен жұмыс жасау, тілдің санау ең тең терең құнарлы жағына жету мәселесіне қатты тереңдеп жұмыс жасаған жастарды көрмей тұрмын. Біздер мысалы біз мынау Қазақ ұлттық академияның академиктерімен қатты өзіммен өзім байланыста болдым. Бұл Өмірзақ Айтбаев ағамызбенен, Рәбиға Сыздықова апаларменен, ол кісілердің тағы бәрін енді атын атап айтып отыру мүмкін емес қой. Енді сол ағалармен, апайларменен пікірлесіп отырып, өзіміздің қазақ тілінің мына грамматикасы менен мынау әдеби сөздің арасындағы осы байланыстардың жік-жікке бөлетұғын жақтарының барлығын әлі терең талдамай, мына экранның алдына шығып кетуі, сахнаға шығып кетуі осы үстірт болып жатқанын қазір куәсі болып отырмыз. Сондықтан менің өзіме қатты ұстаз тұтатын адамдарым осы Рәбиға Сыздықова академик апайым. Ол қазақтың жазылуы менен сөйлену нормасына қатты көңіл бөлген, орфоэпиялық сөйлеу нормаларын қатты ұстанған адам. Сол кісінің ғылыми кітаптарынан көп нәрсе өзім алып, мен оны біздің қазіргі мынау жастарға сахналық түрде қалай жеткізуге болатын кітапқа енгізген адамын. Оны енді Рәбиға Сыздықова апай өзі менің ғылыми конференциямды мойындап, ол кісі жоғары баға берген. Осы өзімнің жанұямдағы нәрседен көрі осы шәкірттерімнің болашағына қатты көңіл бөліп кететін сияқтымын. Мен үшін уақытпен санаспай кетіп қаламын мен. Түнге дейін жүремін, таңғы сағат 6-лардан сабақ жүргізіп кететін кездерім болады. Сол енді шәкірттерімнің бір жақсы бір межеге жетіп, бір ай бәрекелді, мыналар қазақ бола бастапты ғой деген сөздерін естігенде, өзім кәдімгідей біз мәртебем өсіп қалатын кездер болады. Жалпы бақыт деген өзіңнің мынау адами болмысыңды адамша ұстап жүре алсаң, сол бақыт қой деймін. Ал енді ол бақытты байлықпен, көйлекпен, Аллаға шүкір көйлек көп, тамақ тоқ, оның барлығы бақыт деп есептемеймін. Бақыт осы халқымның ортасында, осы халқымның бір қажетіне, әлгі Абай атам айтпақтай, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалам демекші, соның бір кетігіне қаланып, халқыма бір нәрсе, бір өзімнің үлесімді қосып жүрмін ау деген ой келгенде өзімді бақытты сезінем. Жалпы бақыт туралы ойнақы анау-мынау сөздерді айтқым келмейді. Өйткені үлкен философиялық ұғым. Бақытты әркім өзінше бағалайды.